Daimler компаниясы өзіне қарсы тағылған айыптауларды аяқсыз қалдырмайтынын мәлімдеді. Bloomberg аталмыш компанияның атмосфераға зиянды қалдықтарды шектен тыс көп шығарады деп айыпталған. Хабарлайды. Агенттік тілшілері Элизабет Берман мен Чет Томастың жазуынша, Германияның үкіметтік комитетінің айыптауына жауап берген неміс концернінің өкілдері заңды бұзбағанын мәлім еткен. Айта кетелік, компанияның Еуропа мен Құрама Штаттарға сатқан миллионнан астам көлігі лас қалдықтарды көп мөлшерде шығаратыны айтылды. Қазір осы дерек бойынша тексеру жұмыстары басталды. Тіпті немістің тәртіп сақшылары Daimler компаниясының 11 зауытында тінту жүргізіп үлгерген. Баден-Вюртемберг, Берлин, Саксония мен төменгі Саксониядағы кәсіпорындарды тексеруге полицияның 230 қызметкері мен прокуратураның 23 өкілі жіберілген. Автокөлік құралдарының федералды басқармасы таққан кез келген айыпты жауапсыз қалдырмаймыз. Автокөлікке заңсыз құрылғылар орнатылғаны туралы жалан терістеп, өзіміздің кінәсіздігімізді дәлелдеу үшін заңға жүгінетін боламыз. Компания таратқан ақпаратта осылай делініпті. Даймлерге қатысты дау ақпарат құралдарында Дизельгейт атанған талас-тартыстың жалғасы іспетті. Бұған дейін Volkswagen автоконцерні ақшқа бірнеше миллион айыппұл төлеген еді. Люкс классындағы Virtu смартфондарын құрастыратын британдық кәсіпорын Ұлыбританиядағы өз фабрикаларын жауып жатыр. Телеграфтың жазуынша, осының кесірінен 200-дей адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Басылым Virtu компаниясы банкроттың аз ақ алдында тұрғанын жазады. Кәсіпорын кредиторларға шамамен 128 миллион доллар берешек. iPhone телефондар шыққалы бері компанияның құны 6-20 мың доллар аралығындағы өнімдеріне сұраныс күрт төмендеген. Наурыз айында Virtu компаниясын Хакан Узан есімді түрік бизнесмені сатып алды. Кредиторларға қарыздан құтылуды көздеген ол 128 миллион доллар көлеміндегі жалпы борыштың тек 2,8 миллионын ғана төлей алды. Біздің бастамамыз сәтсіздікке ұшырады, өйткені келіссөздер кезінде әріптестеріміздің талаптары қисынсыз болды. Осының кесірінен компаниямыздың жағдайы қиындап кетті деп мәлімдеді компания өкілдері. Дегенмен бұл компанияның Азиядағы фабрикасы әлі жұмыс істеп келеді. Мұнда Ұлыбританияға жіберілетін смартфондар құрастырылуда. Адамдар неге өтірік айтады? National Geographic тілшісі Юдиджит Бхаттачарджи кез келген жанды қиын жағдайда қалдыратын осы сауалдың жауабын іздепті. Бір қызығы, адамдардың барлығы дерлік өтірік айтуға әбден төселіп алған болып шықты. Өмірде өтіріктің өте көп айтылатынын ең алдымен Санта-Барбарадағы Калифорниялық университеттің әлеуметтік психологы Белла де Пауло анықтапты. Оның осыдан 20 жыл бұрын жүргізген тәжірибесіне 147 адам қатысқан. Сынаққа қатысушы бір апта бойы өздерінің не себептен және қандай жағдайда өтірік айтқанын қағазға түсіріп отырған. Осылайша зерттеу кезінде адамдардың орташа есеппен күніне кем дегенде 2 рет жалған айтатыны мәлім болыпты деп жазады автор. Бұл ретте мынадай бір қызық деректі айта кеткен жөн болар. 2005 жылы психолог Ялин Ян Ересек адамдардың миын сканерлеп, өтірік айтушылардың миында нейроталшықтардың өзгелерден 20%-ға көп екендігін анықтады. Бәлкім осы бір ерекшелік оларды өтірік айтуға итермелеуі де мүмкін. Себебі өзгелермен салыстырғанда олар өтірікті қиналмастан айта береді. Күн тұтылуының кесірінен Америка 9000 мегаватт электр қуатынан қағылды деп хабарлайды Bloomberg. 21 тамыз күні ақшта байқалатын бұл құбылыс елдің көптеген аудандарында орналасқан күн электр станцияларының жұмысына кедергі келтіруі мүмкін. Табиғаттың тосын құбылысының әсерінен елдегі 7 миллиондай тұрғын үй жарықтан тарығады. Күннің бетін бүркеген айдың көлеңкесі Орегон мен оңтүстік Каролина штаттарының арасында 113 шақырым аумаққа жайылады екен. Bloomberg жүргізген есепке сүйенсек, күннен электр қуатын өндіретін станциялар мен үйлердің төбесінде орнатылған күн батареялары осы құбылыс кезінде 9000 мегаватт энергия өндіре алмайды. Бұл шамамен 9 ядролық реактордың қуатына тең деп жазады автор. 2012 жылдан бері ақш күн энергиясын қолдану қарқынын 9 есеге арттырды. Демек, күн тұтылған кезде қуат көзінің тапшылығы байқалады. Бұдан әсіресе солтүстік Каролина мен Нью-Джерси үлкен зиян шегеді. Өйткені бұл штаттардың көп жері күн панельдері орнатылған екен. Күн сәулесін қуат көзіне айналдыратын бұл панельдер өндірілетін қуаттың 80% береді екен.